Ақтауда мас күйінде жүк көлігін тізгіндеген жүргізуші тәртіп сақшыларын әбден әбігерге салды. Ол полицейлердің талабына бағынбай қаланы шыр айналып қашқан. Түнгі сағат 2 шамасында полицейлер күдік тудырған жүк көлігін тоқтатпақшы болыпты. Алайда 34 жастағы жүргізуші жүйткей жөнелген. Сондықтан қашқынды ұстауға патрульдік полиция батальоны толық жұмылдырылыпты. Қаланың қақ ортасында жол ережесін өрескел бұзып, қауіп төндірген оны тоқтату үшін арнайы темір тікенді торлар қолданылған. Алайда жүк көлігінің жүргізушісі дөңгелегі жарылса да жүрісін тоқтатпаған. Тек тұйық көшеге тірелгенде ғана полицейлер жүк көлігінің терезесін сындырып, мас жүргізушіні тізгіннен түсіріп алды. Қазір оған қатысты бірнеше бап бойынша хаттама толтырылып, іс сотқа жолданды. Ал салдыр-салағы шыққан жүк көлігі айып тұрағына тоғытылды. Ақтау қаласы 15-ші шағынаудан Холидей қонақ үйінің көтерілісінде ДАП маркалы жүк автокөлігін тоқтату үшін алдына арнайы кедергі таран ежик сеткасы қойылды. Алайда ДАП маркалы жүк көлігінің жүргізушісі өзінің бағытына қайта жалғастырып, Ақтау қаласы 14-ші шағынаудан 10-ші үйдің қапталына тоқтатылды.